Вандализмге қарсы күрес республикалық шарасы өңір-өңірде жалғасуда. Мұны мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тікелей бастамасымен Аманат партиясының жастар рухы жастар қанаты қолға алып отыр. Алматы облысында Іле өзенінің бойында орналасқан тамғалы тас шатқалынан 50-ден астам қоқыс шығарылды. Жалпы 10 мыңға жуық петроглиф мемлекеттің қорғауында. Алайда қазіргі уақытта киелі орын іс жүзінде полигонға айналған. Вы сами видите эмоции молодежи. Көптеген туристер өздері туралы естелік жазба қалдырғысы келеді. Жартастарда біреудің есімдері, махаббат туралы ойлары жазылған. Біз жер үсті қоқыстарын жинадық, бірақ қазір басты міндет арнайы техниканы пайдалана отырып, кәсіби реставраторлардың, археолог мамандардың күшімен петроглифтерді тазалауды бастау. Тараздық жастарда тазалық экоакциясына үлес қосты. Олар облыс орталығында халық көп жүретін саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу ескерткішінің маңын тазалап, сыпырып, тырмалап, қоқысын да қалдырмай шығарды. Белсенді жастар ескерткішті жуып, айналасын арам шөптен тазартты. Аталған шара бір күнмен шектелмейді, қаланың басқа да аймақтарында апта сайын іске асырылмақ. Дәл осы сынды акция республикамыздың 20 аймағында басталды. Қазақстандағы мәдени, тарихи орындарды сақтау, олардың қорытылуына жол бермеу. Акция бұнымен бітпейді, бұл қаланың басқа аймағында да өз жалғасын табады. Тарихи мәдени орындарда біз жұмыстарды, тазалау жұмыстарын жүргізе беретін боламыз. Игі шарадан тобыл өңіріндегі белсенді жастарда тыс қалған жоқ. Олар Ыбырай Алтынсарин кесенесінің аумағын тазартып, ауладағы жапырақтарды сыпырды. Тазалайық акциясына жастар қанатының белсенділер мен тарихшылар, қоғам қайраткерлерде қосылды. Бұл аумақ арнайы күзетіледі, сондықтан бөгде жазу, вандализм белгілері жоқ. Ыбырай Алтынсарин кесенесі бұл тек қана Қостанай облысына емес, тек жалпы республикаға маңызды кесенелердің бірі. Ұлы ағартушымыз Ыбырай Алтынсарин елімізге, жалпы жұртымызға ағартушылық қызметімен танылған, сондықтан да бұл біздің киелі жеріміз. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев атап өткендей, тарихи мәдени ескерткіштерге біз көп көңіл бөлу керекпіз, өйткені ол біздің тарихымыз, және де оған мейірімділікпен, және де тазалықпен қарау керек. Тарихи, табиғи және мәдени ескерткіштерді вандализмнен қорғау жөніндегі акция басқа өңірлерде де жалғасуда. Бекболат Сатуов, Заңғар Санай, Берік Жұмабай, Астана Таймс.